Елбасының алдағы сәуірде сайлау өткізу туралы шешімін сарапшылар бірауыздан қолдап, оң бағасын беруде. Демократия ғылыми зерттеу институты жүргізген сауалнамаға сәйкес, олардың 98% сайлауды биыл өткізу халық үшін парасатты шешім десе, 97% бұл Қазақстанның әлемдік дағдарысқа қарсы тұруына мүмкіндік береді. Ал 92% сайлаудың мерзімінен бұрын өтуі конституциядағы нормалардың сақталуын қамтамасыз етеді дейді. Әлеуметтік сауалнамаға қарапайым халықта қатысып пікір білдірді. Сұралғандардың 96,3% мемлекет басшысының шешімін толықтай құптаса, 95,7% сайлаудың кезектен тыс өтуі елдегі тұрақтылықты қамтамасыз етеді. Ал 95,5%-ы сайлаудың сәуір айында өтуі халықтың өміріне оң әсер етеді дейді. Көптің пікірінше, биылғы сайлау елдің ертеңге деген сенімін арттырады. Нұрлы жол бағдарламасының кідіріссіз жүзеге асуына ықпал етеді.